облыстық табиғи ресурстар және табиғатты пайдалануды реттеу басқармасы мен экология департаменті жол көлік полиция қызметкерлерімен бірге таза ауа рейдтік шарасын өткізді мақсат автокөліктерден шығатын түтін құрамынан ұлы заттың көлемі нормаға сай екенін анықтау экологиялық рейд жылына екі рет ұйымдастырылады түтіннің құрамында мөлшерден тыс зиянды зат анықталған жағдайда жүргізушіге алдымен ескерту беріледі одан нәтиже шықпаса екі айлық есептік көрсеткіш есебінде айыппұл салынады шара барысында 16 қоғамдық көлік тексеріліп оның сегізінен заң бұзушылықтар анықталды мұндай жағдайға тап болмас үшін темір тұлпардың техникалық сипаттамасын уақытылы тексеріп отырған жөн дейді мамандар акция қорытындысы бойынша көптеген автокөліктердің нормативтен тыс шығарындылары бар екені анықталды қорытынды бойынша оларға ауызша ескерту беріп үнпарақтар таратылуда